Қазақстан шахтасындағы конвейер таспасы өрт болардан бір күн бұрын жаңасына ауыстырылған. Таспаның дұрыс орнатылмауы төтенше жағдайға себеп болуы мүмкін. Бұл туралы Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары мәлімдеді. Сондай-ақ өнеркәсіптік қауіпсіздік комитетінің Қарағанды облысы бойынша департаменті былтыр осы шахтада 170-ке жуық заң бұзушылық анықталғанын айтты. Бүгін тағы бір кеншенің денесі табылды. Екі кенші әлі іздестіріліп жатыр. Апат болған шахтада 1500-ден астам кенші жұмыс істеп келген. Өрт шамамен 650-700 метр тереңдікте тұтанған. Кен орнында ешқандай жарылыс немесе газ метанның таралуы болған жоқ дейді мамандар. Себебі позициялау жүйесімен датчиктер ондай ақпарат бермеген. Позициялау жүйесінің арқасында апат кезінде біз қай жұмысшы қай жерде жүргенін көріп тұрдық. Одан кейін жүйе өшіп қалды. Өрт болған жерден оптикалық байланыс токтары өтетін. Кен орнында өзге де баламалы бақылау жүйелері бар. Олар өшпеу керек еді. Бірақ осыған қарамастан біз ақпарат ала алмай қалдық. Табылған мәйіттер позициялау жүйесінің соңғы сақталған ақпаратының негізінде табылды. Апатқа себеп болған 1,5 шақырымдық конвейер таспасы жақында ғана ауыстырылған. Мұны компания өкілдері айтты. Басқа шахталардың лентасын ауыстыру үшін дайындап отырған 30 шақырымға жуық осындай материалдың барын айтады. У нас дирекция по снабжению работает только... Жабдықтау дирекциясы тек сертификатталған фирмалармен жұмыс істейді. Ленталар Ресей және Украина елдерінен шығарылған. Негізгі стандарт бойынша өнім отқа төзімді болып келеді. Бірақ бұл тұтынса қою қара түтін шығады. Жер астында қалған 5 кеншінің екеуі позициялау жүйесін тексеріп жүрген слесар еді. Біреуі отқа оранған жерге жақын маңда жұмыс жүргізген. Ал өндірісті қауіпсіздік департаменті былтыр Қазақстан шахтасын тексеріп, онда заңға қайшы 168 тұсты анықтаған. Нәтижесінде экономикалық сотқа шағым жазып, олқылықтарды жойғанша кейбір құрылғылардың жұмысына тыйым салыпты. 168 нарушение. Онда 168-ден астам заң бұзушылық анықталып, заңды тұлға айыппұл түріндегі жауапкершілікке тартылды. Адамдардың өмірі мен денсаулығына қауіп төндіретін өрескел заң бұзушылықтар үшін талап арыз материалдары үш нысан жұмысын тоқтата тұру үшін экономикалық сотқа жіберілген. Компания ескертпелердің тек жартысын жойған. Келесі тексеріс биыл қыркүйек айында жүргізілуі тиіс еді. Компания қаза тапқан кеншілердің отбасына өтемақы ретінде 10 жылдық айлығын бір жола төлеп береді. Баспанасы жоқтары болса, үй алып беруге міндетті. Мұнан өзге кәмелет жасына толмаған балалары болса, олар 18 жасқа келгенше сақтандыру төлемі беріліп отырады. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Егіліков, Зарина Зұлпықар, Қарағанды облысы, хабар 24.